Бұқаралық ақпарат құралдары күніне орай Ертіс телеарнасының бір топ қызметкері ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың арнайы құттықтауына ие болды. Әріптестеріміз Қазақ телевизиясына 60 жыл мерейтойлық медальдармен марапатталды. Олардың қатарында бұл салаға саналы ғұмырын арнаған телевизия ардагерлері Юрий Карабанов, телеоператоры Анатолий Класин, арнайы режиссері Гүлнәр Олжабаева және жаңалықтар қызметінің тәжірибелі тілшілері Болат Аманбаев пен Мұрат Әбілмәжит бар. Қошеметке бөленгендердің бірі Зоя Бутерос ол облыстық арнада 40 жылдан астам тынбай еңбек етуде. Ценный подарок вручается ветерану телевидения Зое Леонидовне Бутерос. Больше 40 лет Зоя Бутерос трудится на областном телевидении. Ее передачи сегодня вызывают живой интерес у телезрителей. Журналистика қызығымен шыжығы қатар жүретін мамандық бүгінде бұл саланы төртінші билік деп атайды. Жөні ақ, өйткені бұқаралық ақпарат көздері қоғамның тыныс-тіршілігін дөп басып, әлеуметтік экономикалық бағыттың дамуына үлкен үлесін қосуда. Ақпарат айдынында телевизия саласының рөлі жоғары. Сіздер арқылы қалың жұртшылық тың жаңалықтарымен қажетті ақпаратқа қол жеткізеді. Сіздер барлық саланың дамуына, қоғамдағы адамгершілік қасиеттерді қалыптастыруға үлес қосып келесіздер. Қаламдарыңыз қарымды, жолдарыңыз ақ, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Барлықтарыңызды шығармашылық табыс тілеймін. Мереке құтты болсын.